Жапониядағы аптап ыстықтан зардап шеккендердің саны артып жатыр. Шыжыған күнді көтере алмаған бір адам қаза тапты. Бір тәуліктің ішінде ми қайнатар ыстықтан өзінің жайсыз сезінген 870-тен астам адам ақ халаттылардың көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Дәрігерлердің айтуынша тағы 3 науқас ес-түссіз жатыр. Елде ауа температурасы жоғарылауына байланысты қауіпсіздік шараларының сақталып жатқанына бірнеше күн болды. Себебі бірқатар префектурада сынап бағаны 39 градусқа дейін көтерілген. Мамандар тұрғындарға сыртқа шықпай салқындатқыштарды қолданып, үнемі су ішіп жүруге кеңес береді.